Өткен жылы еліміз Қытайға бидай тасымалдаудан жаңа рекордқа қол жеткізді. Бидайдан бөлек арпа, соя, зығыр және күнбағыс майы бар. Жалпы жеткізілген зат көлемі 2,2 миллион тонны болған. Қазақстандықтар аналитикалық қызмет сарапшылары экспорттың күрт өсуі жоспарланғанын атап өтті. Өйткені өткен жылы Қытайға астық экспортына кедергі келтіретін карантиндік шектеулер алынып тасталған. Қытайға астық экспортының ұлғайуы басқа елдерге жеткізілімдердің қысқаруымен де байланыстырылады. Ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша өткен жылдың қаңтар-қазан айларында Қытайға бидай экспорты 24 есе артып 475 200 тоннаға жеткен. Елімізде негізгі нарықтарға экспорттың қысқаруына қарамастан бидайды шетелге жеткізудің жалпы көлемі 6,2 миллион тоннаға дейін өсті. Бұл жерде Өзбекстан шешуші рөл атқарады. Көрші ел жалпы көлемі 3 миллион тонна. Бұл өсімнің 60%-ын құрайды. Жартысын қамтамасыз етеді. Бір жылда, яғни 2022 мен 2023 жылдың желтоқсан аралығында жаңа тұрғын үйлердің сату бағасы 3-4 есеге өсті. Ал пәтерлердің қайта сату бағасы 3-7%-ке төмендеді. Абаттандырылған тұрғын үйді жалға алу көлемі 2022 жылғы тиісті аймен салыстырғанда 2023 жылдың желтоқсанда 1,6%-ке жоғарылаған. Бұл туралы Ұлттық статистика бюросы хабарлады. Өңірлер бөлінісінде жаңа пәтерлер нарығында жылдық мәнде баға Қызылордада 12,6, Петропавлда 10,6%-ке қымбат. Қолданыстағы пәтерлер нарығында баға өсімінің көшін Атырау, Қызылорда бастап тұрса, тұрғын үйді жалға алу нарығында Жезқазған, Көкшетау, Қарағанды қалалары тұр. 2023 жылдың соңына қарай Қытай алғаш рет сыртқы нарықтарға жеткізілімдердің ұлғаюына сондай-ақ өсіп келе жатқан жаһандық электромобиль өнеркәсібіне байланысты әлемдегі ең ірі автомобиль экспорттаушысы болуы мүмкін. Қытай автомобиль өндірушілері қауымдастығының алдын ала мәліметі бойынша өткен жылдың қаңтар-қараша айларында 4,141 миллион көлік экспорттаған. Ал Жапония өткен жылдың 11 айында 3,99 миллион дана көлік экспорттаса, 2023 жылдың соңына қарай жалпы экспорт көлемі 3 миллионға жетуі мүмкін. Басылымның мәліметінше, қаңтардан қазанға дейінгі аралықта Қытай Ресейге 730 мың көлік экспорттаған. Бұл осыдан 2 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырғанда 7 есеге көп. Өз кезегінде Мексикаға автокөлік жеткізілімі 1 жылмен салыстырғанда 71%-ке өсіп, 330 мыңды құрап отыр. Қытай электрлі және басқа да баламалы энергия көліктерінің жаһандық экспортын кеңейтті. Жаңа энергетикалық көліктер экспорты 2023 жылдың 11 айында 1,9 миллион дананы құрады. Бұл 1 жылмен салыстырғанда 83,5%-ке жоғары. Өзара саудадағы кедергілерді жою үшін Өзбекстан мен Қазақстан арнайы жұмыс тобын құрды. Сонымен қатар бірлескен сыртқы сауда компаниялары арасында да онлайн сауда алаңын құру жоспарын жүзеге асыру енгізіліп отыр. Жуырда инвестициялар индустрия және сауда министрі Лазиз Гудратов пен Қазақстан Республикасының сауда және интеграция министрі Арман Шақалиевтің кездесуі өтті. Онда Қасым-Жомарт Тоқаевтың Өзбекстанға сапары аясында қол қойылған инвестициялық келісімдерді және сауда келісімдерін іске асыру бойынша жол картасы атқарылып жатқан жұмыс пен екі ел арасындағы өнеркәсіптік ынтымақтастықты одан әрі дамыту перспективалары және қазіргі жобаларды жүзеге асырудың өзекті мәселелері талқыланған.